Сәлем, сіздермен Налия және Ана тілі каналы. Бүгінгі сабақта біз буындап оқуды үйренеміз. Кеттік. Ж, А, Қ, жақ, С, Ы, С, жақ, С, жақ, С, жақсы. Ж, А, жа, М, А, Н, ман, жаман, жаман, жаман. К, Ү, Н, күн. Кейбір сөздер буынға бөлінбейді. Мысалы, күн, күн. Д, Е, де, Н, Е, не, де, не, де, не, дене. А, С, ас, П, А, Н, пан, ас, пан, ас, пан, ас, пан, аспан. Л, А, Қ, Л, А, Қ, лақ, лақ. Қ, О, қысқа И, қой, қой, қой. М, А, ма, М, Ы, Қ, мық, мамық, мамық, мамық. К, Ө, кө, Ш, Е, ше, көше, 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 көше. Б, А, С, бас, Қ, А, қа, бас, қа, бас, қа, басқа. Егер сабақ ұнаса, лайк басуды ұмытпаймыз және келесі сабақта көріскенше сау бол.